Ирина, қайырлы кеш. Кеш жарық. Ирина, денсаулығына байланысты мүгедектік тағайындатудың қиындығы туралы айтатын азаматтар редакциямызға көптеп хабарласады, жиі хабарласады. Бір қатарымен өзіңде тілдестің. Бұл мәселе неден туындағанын біле алдың ба? Біз тілдескен Чернобыль ардагерлерінің бірі тіпті өзінен не себепті мүгедектікті алып тастағандығын әлі де түсіне алмай жүр. Жалпы адамның өзін мүгедек ретінде тануының өзі ауыр жағдай. Ал денсаулығының сыр бергенін басқаларға дәлелдеу тіптен қиын екен. Оған бүгін біз тілдескен адамдар куә. Толығырақ сөздің шыны керекте. Чернобыль ардагерлері дабыл қағуда. 4 жылдың ішінде мен жазылып кеткендей болып қалдым. Ол денемнен радиация шығып кетті ме, қалай болды соны түсінбей қалдым. Адам ағзасына аса қауіпті радиацияның ортасынан келгендер денсаулығы дімкәс екенін неге дәлелдей алмай жүр. Олардың ойлайтыны перерыв болды, значит, ол жазылып, денсаулығын айбет болып жүрген дүрде ойлайды. Мүгедектікті растайтын құжат алу неге қиындап кетті? Оны тағы кесу керек дей, сөңмен айттым мен де. Мен енді бұны кесіп тастасам, енді қалған балалар кім жеткізеді? Юсупжан Турсынов Алматы облысына қарасты Еңбекшіқазақ ауданы Шелек ауылының тұрғыны. 1986-87 жылдары Чернобыль апатының зардабын жоюға қатысқандардың қатарында болған. Әскери міндетін атқарған уақытына сол жылдар сәйкес келіпті. Кейін белгілі болғандай азамат радиацияның жоғары дозасын алып, соның салдарынан бірқатар созылмалы ауру түрлерімен, соның ішінде қант диабетімен де ауырады. Денсаулығының сыр беруіне байланысты мүгедектікке шығып, бірнеше жыл қатарынан 3-ші топтағы мүгедек ретінде қажетті көмегін алып келген. Бірақ биылдан бастап Шелек ауылында орналасқан нөмір 3-ші медициналық әлеуметтік сараптама жүргізу мекемесі мүгедектігін алып тастапты. Мен 4-ші жыл фтекін өтем келгенде барып едім. 4 жылдың ішінде мен жазылып кеткендей болып қалдым. Ол денемнен радиация шығып кетті ме, қалай болды соны түсінбей қалдым. Келтірілген залалы мен салдары жөнінен 20-шы ғасырдағы ең ірі техногендік радиациялық апат саналатын Чернобыль зардабын жоюшылардың денесі дәл қазір радиациядан қаншалықты аман? Онымен келген аурудың уақыт өте асқынбай толық жазылып кетуі мүмкін бе? Жазылып кетпесе ше, онда Чернобыль ардагерлерінен неге мүгедектік алынып жатыр? Бұл сауалдарға дәл осы мәселеге қатысты дабыл қағып наразылыққа шыққан ардагерлердің өзі жауап берді. Өйткені мүгедектіктен толық оңалғандығы туралы анықтама құжаты қолына тиген тек Юсупжан Турсынов қана емес екен. Сүлейменова өз 99-шы жылдан бері қарай мүгедектікте болған, бірақ ол жерде бір мәселесі, потому что ол кешке дейін то неге не жоқ болып қалады, жаңағы госпитальға талон болмай қалады. Ардагерлер апат зардабын жоюға қатысқандардың ағзасы радиациямен уланған, мәселен радиоактивті стронций 90-ның ішкі органдарды зақымдағанына күмән болмауы тиіс дейді. Өйткені уранды қалпына келтіру үшін қолданылатын бұл металдың толық ыдырауы 300 жылға, жартылай ыдырауы 28 жылға созылатын көрінеді. Сөйте тұра онсыз да жыл сайын денсаулығымыздың дімкәс екенін дәлелдеу үшін аурухана мен санаторийлердің есігін жағалап жүреміз. Бірақ ондағы кезек те жылдам келе қоймайды. Соның себебінен анықтама құжаттарды да уақытында өткізе алмай қаламыз десті. Өзіңнің денсаулығыңның сыр бергені мен мүгедек екеніңді дәлелдеудің машақатын отбасымызбен тартып жүрміз дейді. Шелек ауылының тұрғыны Раушангүл Әнуарбек. Чернобыль апатына үш қайнасы сорпасы қосылмаса да ардагерлердің қасынан қалмай жүрген келіншек бұл кісілермен мұңымыз ортақ дейді. Өйткені не өзін не күйеуін мүгедектікке шығара алмай жүргенін айтады. Еңбекшіқазақ және Райымбек аудандары қарайтын мына нөмір 3-ші медициналық әлеуметтік сараптама жүргізу мекемесінің табалдырығын тоздырып жүргеніне де көп жыл болған. Группа бермесең де сен Құдайдың ілімі ғой көкө е менің аяғымда осы менен мен чыны жұбам ғой жүрген кезде ол ауыр болып тұр ма мынау ауыр де мынау өз аяғым жеңіл Раушангүл аяғын сылтып басады өйткені бір аяғы екіншісінен үлкен салмағы ауырлап кеткендіктен көтер алмай қаламын дейді өзінің айтуынша 2010 жылы есік перзентханасының дәрігерлері қызын кесіртілігі арқылы босандырған екен отаның ертеңінде аяғым осылай ісіп кетті дейді бірақ перзентхана дәрігерлері бұл мәселеге қатысты арнайы тексерген комиссияда келіншектің аяғының ауруына отаның мүлде қатысы жоқ деп қорытынды шығарған ал Раушангүл болса тұрақты жұмысқа орналасуында мұң андасында кафелерде ыдыс аяқ жуып бір үйлі жанды асырап отырмын дейді алты баланың анасы тіпті ауырып қалсақ дәріханадан дәріні қарызға жазғызып аламыз дейді ол
жетімаға күшім жетпеді, ол маған арзан-арзан беріңізші деп едім, арзан-арзан жазып берді, қашан бересің деді. Раушангүлдің күйеуі Дәлелхан Бейсенбай түсіру тобы үйіне келгенде қысылып қалды. Біраздан соң елуге келген шағымда денсаулығым сыр беріп, болмайтын жәрдемақыны алу үшін өзіңнің мүгедек екеніңді дәлелдегің келетін дәрменсіз күйімді ешкімге көрсеткім ақ келмеген еді дейді. Бірақ басқа амалымыз жоқ деп отыр. Төрт жыл болды мен зәбір болып жүрген. Чығымнан чығым, ана жылында жаңа документ жина дейді. Жаңа документ жинаймыз. Одан кейін біз ақыр шаршағанды қоямыз. Күйеуі жүйесінен танып қала береді екен. Жақында ғана неврология, эпилептология және реабилитация орталығынан мына анықтаманы алған. Науқасты 5 сағат ұйықтатып барып, медициналық тексеру жүргізген дәрігерлер науқас диагнозы жазылған тұсқа мүгедектік тағайындалуы тиіс деп көрсетіпті. Бірақ ерлі-зайыптылар үмітіміз үзілуге шақ қалды дейді. Ал еңбек және әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Алматы облысы бойынша департаменті басшысының медициналық әлеуметтік сараптама сұрақтары бойынша орынбасары Мәдина Орысбайқызы бұл кісілердің өз базаларында мүлдем жоқ екенін айтады. Егер біздің ұйғарымға көңілдері толмаса, сотқа шағымдансын деп отыр. Ал Чернобыль ардагері Тұрсыновтың мәселесіне қатысты артық ақпарат айта алмаймыз, өйткені ол құпия мәлімет дейді. Диагнозы туралы бұл негізі конфиденциалдық ақпарат. Сараптама өткізген тексеру кезінде өзіміз білген ақпарат ауруға қатысты болса, негізі тұлғаға, жеке тұлғаға қатысты болса, біз өз тарапымыздан ұмытып айта алмаймыз. Ал үш жылдың ішінде мүгедектік статусы бар Чернобыль ардагерінің денсаулығы дұрысталып кетуі мүмкін бе деген сауалымызға департамент басшысының орынбасары мүгедектік аурудың негізінде берілмейді дейді. Төте жазуды ғана түсінетіндікте медициналық құжаттарын онда жазылған өздерінің жылдарына қарап ажыратады екен. Шелектігі Раушангүл Ануарбек. Қазір бұл отбасының ауылындағы екі бірдей дәріханаға қарызы бар. Ол қарыздан қашан құтылатын өзі де білмейді. Сондықтан еңбек, әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Алматы облысы бойынша департаментінің басшысы айтқандай сотқа жүгіріп жүре алмайды бұл кісілер. Ал Чернобыль ардагерлері мен мүгедектер қоғамының төрағасы ұйымының атынан денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенованың атына хат жолдапты. Мүгедектің жәрдемақысы оның жалғыз кіріс көзі. Ал Алматы облысының медициналық әлеуметтік сараптама бөліміне жауаптылар көбімізден осы жалғыз мүмкіндігімізді алып қоятынын айтып сес көрсетті деп жазылған хатты чернобыльдықтар мәселеміз шешілмесе митингке шығып аштық жариялауға дейін барамыз деп жалғастырған. Ал біз мәселе бұлай шиеленіспей ақ шешілетініне үміттеміз.